Баршаңызға сәлем. Біз бүгін сіздермен ежелгі ғұн империясының билеушісі болған Атилланың өмірбаянын талқылайтын боламыз. Видеомыз басталмай тұрып, арнамызға тіркеліп, каналымызды достарыңызбен бөлісуді сұраймыз. Ендеше біз бастаймыз. Бұл тарихи тұлға жайлы айтудағы мақсатымыз ол біздің тарихымыздың тереңнен келе жатқанын көрсету. Тарихы бар ел өркениетті ел. Өркениетті елдің тұлғаларын басқа ел танып жатса, қуанарлық жайт емес пе? Соның ішінде Шыңғыс ханның қазаққа қаншалықты қатысы бар екенінің өзі үлкен дау. Ал Атилланың қазаққа қатысы туралы дау жоқтың қасы. Атилла әйгілі ғұн империясының әміршісі, шамамен 400-453 жылдары өмір сүрген. Оны Атилла деп сол кездегі латын тілінде, яғни Рим империясының мемлекеттік тілінде атағандықтан тарихта осы есім қалыптасты. Алайда оны әр халық әртүрлі атайды. Ғұн ордасымен тығыз байланыста болған герман тайпалары мен Скандинавия тарихында Эцел, славяндарда Атыл, қазақ және басқа түркі халықтарында Еділ деген атпен белгілі. Атилла 13 жасқа толғанда әкесі қайтыс болып, оны әкесінің ағасы Руғила өз қамқорлығына алды. Атилла бала күннен ағасымен бірге жүріп, соғыс стратегиясын қалай жасау керектігін үйреніп, көптеген соғыстарға қатысты. Сол уақыттары ғұндар мен Рим империясы одақтас еді. Сол себепті Атилла өмірінің бір кезеңін Рим империясында өткізіп, болашақ шақта дұшпаны болатын елді ішінде жүріп, жақыннан танып білуге мүмкіндік алды. 434 жылы ғұн империясының билеушісі Руғила өлгеннен соң, мемлекет билігі оның немерелері Бледа мен Атилланың қолына тиеді. Олар 10 жылдай уақыт елді бірге басқарып, өздеріне бағынбаған маңайындағы тайпаларды жаулап алады. Бірақ Атилланың ағасы Бледамен арасы белгісіз бір соғыс кезінде нашарлап сөзге келмей қалады. Негізінен Бледа кейбір соғыстардан бас тартуды қалағанымен, Еділ ылғи соғысты қалап тұратын жан еді. Сол себепті 445 жылы Бледа өз шатырында пышақтаулы күйінде табылды. Бледаны інісі Атилла өлтірді деп айтылғанымен, шындық сол күйі ашылмады. Осылайша 445 жылдан бастап Еділ ғұндардың жалғыз билеушісі атанды. Атилланың тұсында империя өзінің шарықтау биігіне көтеріледі. Шығыста Кавказға, батыста Рейнге, солтүстікте Даниялық аралдарға, оңтүстікте Дунайға дейінгі жерлер ғұн империясының иелігіне айналады. Атилла әскері 447 жылы Фракия мен Иллирияны талқандап, Фермофил мен Константинопольге дейін жетеді. Константинопольден айырылып қалудан қорыққан римдіктер Еділ патшамен келісімге келеді. Тарихшылардың айтуына қарағанда, Атилла олардан өте көп мөлшерде салық төлеулерін талап еткен. Әрі осы салықты төлеу үшін қаладағы бірнеше ақсүйектің мүлкі тартылып алынып, халық көтеріліске шыққан. Экономикасы құлдырап, халық аштан өле бастаған Константинополь толық Атиллаға тәуелді қалаға айналады. Атилла өздеріне қарсы келмей берілген қалаларға тиіспей өтіп кететін сөзінде тұра білетін сенімді тұлға еді. Бірақ қарсы келіп қылышын қыннан шығарар болса, қаланың ойран топырын шығарып, таптап өтетін еді. Құлаудың азақ алдына келген Рим империясы патшасы оған өз елшілерін жіберіп, өздерін кешіруін сұратады. Нәтижесінде оларға рақымшылық қылған Еділ оларға қарап, мен және халқым Құдайдың қамшысымыз, Тәңірім тура жолдан шыққан халықты жазаландыру үшін мені жіберді деген сөзінен кейін Европада Атилла Құдайдың қамшысы деген атпен есте қалды. Тарихшы Йордан Фрикстің сөздеріне сүйене отырып, Еділдің бір ерекше тұлға болған туралы айтады. Бойы шағын ғана, кеудесі енді, көзі кішкентай жұпсақ, үлкен басында сирек енді ақ түскен сақалы бар. Мұрны кішкене жалпайған, көздері кішкентай. Осы түріне қарамай, көсем өз асқақ жүрісімен, ауыр көзқарасымен өзінің құдіретті тұлға екенін білдіріп, ғиззат сезімін тудыратын. Соғыс кәсібі болса да ашушаң емес, өте ақылды, мейірімді кісі болған дейді. Атилла соғыстан оралғаннан кейін 453 жылы қайтыс болды. Оның денесі Тисса өзенінің арнасы өзгертіліп жасырын түрде жерленді. Кейін оның жаназасына қатысқан барлық адам өлтірілгені айтылады. Христиан тарихында Атилла шайтан деген атаумен айтылады. Әрі қазіргі таңда оның есімінен сескенетін христиандар әлі күнге дейін кездеседі деседі. Түркілердің атасы болған Атилла дүниеден өткесін ғұн империясы көп өтпей ыдырап кетеді. Жер қайысқан қолымен Еуропаны тізе бүктіріп, қол астына қаратқан бабамыз Еділ Атилланың есімі адамзат тарихындағы ең ұлы қолбасшылардың қатарынан айтылуы біз үшін мәртебе болса керек. Видео ұнаса лайк басып, арнамызға тіркелуді ұмытпаңыз. Сіз үшін оттаймыз.